бір кредитті екінші кредитпен жауып отыр иә түсіндіңіз ба біз оны жағы төрең қарыздың тұңғиығына батырдық мен айтқам, бұл жерде біз беретін болсақ осы халықты кішкене болса да мынау жеңілдетілген кредит берейік иә ол мұқтаждық қандай үйге анау бизнесіне бір өзі ертеңгісін оған әлеуметтік мәселесін шешетін сосын кішкене болса да жағдайын түзейтін бағытқа бергізейік ал енді анауыыы ә, сотовый телефон сатып алайын ә, ананы басқа бірдеңе алайын деген мәселегі, сосын сол ә, мен депутат болып жүргенде талай алдыма адамдар келді мен алған кезде осы үш жүз мың теңгені қазір маған енді бір миллион қайтарасың деп отыр деп сонда ана өзінің кредитный договоры да қол қойып берген қарамайды елу үш пайызға алған жылдық ыы ә, маған олай деп айтқан жоқ қой дейді мен ғой айналайын ау енді алғанды оқ, оқ, оқымайсың ба а банкте қызық өте, өте өм, ана кішкентай үшретме жазған оны сен слушать үлкен лупамен қарамасаң оқып түсіне алмайсың жаңағы ол біздің ана халқымыздың қаржылық саясатының сауаттылығының аздығын көрсетеді соған пайдаланып бізді қазір осы екінші деңгейлі банктер халқымызды қанап жатыр қанын сорып жатыр деп талай айттым өзі осы банктер осы біздің қан, қан сорғыш болды біздің ә, өйткені бұлар халықты аяып жатқан жоқ өйткені ана бизнеске бермейді ақшаны бизнеске берсе ол үлкен мол ақша беру керек және оның жаңағы рискс де үлкен болады а мынан ана байқұстың үйін тартып алады астындағы көлігі болса көлігін тартып алады сөйтіп жаңағы оны батырып қойып қайтып алып отыр жаңағы халқымызға кішкене болса да жеңілдетілген кредит берейік үй <io> алу иә <io> Ө, осы Ө, қиын алып жүрген кездегі Ө, екінші білім алу үшінші ол жаңағыы өзінің бір бизнес кәсібін дамытамын десе үш ақ соған соған бітті қалғанын уже анау коммерциялық кредитін бере бер иә бірақ соны біз фиксированный бес пайыздан асырмайтын кредит қылып беру керек